Алматыда бірінші республикалық бауыржан оқулары өтті. Байқауға еліміздің барлық аймағынан 66 оқушы қатысты. Олар батыр бабаларының өлеңдерін жатқа айтып, прозалық шығармаларынан үзінді оқыды. Кейбірі бауыржан момышұлыға арнап өлең жазып, ақындық қырларын танытты. Баукеңнің сөздерінен қуат алып, болашаққа сенімменен аттанам. Бүгінде әрәмейде білім алып, бауыржаншы болғаныма мақтанам. Әбіл Мансұр Тоқан Бауыржан Момышұлы атындағы әскери мектебінің екінші курс тәрбиеленушісі. Ол бала кезінен батыр атасының шығармаларын көп оқып, көкейіне әліппе дейді оқыған. Кітаптан алған тәрбиесін Әбіл Мансұр өмірде қолданып, әрдайым тура, батыл, білімді болуға талпынбақ. Бауыржан Момышұлы тек қана батыр емес, тек қана стратег, тактик емес, өзінің жазушылығымен сонымен қатар ақындығымен де елге танымал деп айтсақ болады. Қазіргі болашақ ұрпақ Бауыржан атамыздың өлеңдерін жаттап, керегін өзіне алса, бұл игі емес пе? Әбіл Мансұр сияқты сайысқа қатысқан жастар өлең айтып, прозалық шығармалардан үзінді оқыды. Бәрі тегіс батырдың ерліктерін екпінмен айтты. Жастардың қарқынына разы болған қазылар алқасы отансүйгіш қасиеттің қадырын арттыратын мұндай шаралар алдағы уақытта да өтетінін жеткізді. Тәуелсіз сана қалыптастыру үшін тәуелсіз тұлға керек. Тәуелсіз тұлға ол Бауыржан Момышұлы. Бүгінгі таңдағы біздің санамыздың мысалға ашылуына ерекше қабілетті тұлға, артында өнегелі өмірі қалған, сондықтан да сол үрдіс жалғасын барлық оқу орындарында таба беруге тиісті деп ойлаймын. Ал олардың алдында ерекше болатын өзінің мектебі. Бауыржан Момышұлы атындағы әскери мектеп ұжымы батырдың өмірі мен шығармашылығын насихаттауда аянып қалған жоқ. Келер жылы ұлы жеңістің 70 жылдығына орай ауған соғысы ардагерлері қауымдастығының мұрындық болуымен мектеп ғимараты алдына еңселі ескерткіш тұрғызылмақ. Халық батыры болған Бауыржан Момышұлының өшпес мұрасы мен даңқты ерлігі өскелең ұрпаққа үлгі болып қала бермек. Сәкен Сейітханұлы, Ерболат Қуанышев, Қазақстан ұлттық арнасы.